Ал Ауғанстанның шығысында алапат дауылмен төпелеп жауған жаңбырдан 35 адам қаза тапты. Ішінде бір отбасының 5 мүшесі бар. Сондай-ақ құрбандардың арасында әйелдер мен балалар көп. Мұдан Ангархар провинциясының ақпарат және мәдениет департаменті хабарлады. Ал жергілікті госпитал өкілдерінің дерегінше 207 адам жараланған. Олар аймақ астанасы Жалалабад ауруханаларына жөнелтілген. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, биыл мамырда осы елдің Баглан провинциясында жауындатып соққан сұрапыл дауылдан мыңдаған үй қирап, 300 ден астам тұрғын опат болды.